Қазіргі уақытта кез келген адам сауда орнына барып зат алған жағдайда үш түрде төлем жасай алады, яғни QR арқылы, қолма-қол ақша арқылы немесе банк шоттары арқылы. Енді QR арқылы сауда жасамай қолма-қол ақша талап еткен кәсіпкерді салықшыларға клиенттердің өздері ұстап беруі мүмкін. Сондай-ақ садақа мен қайырымдылыққа салатын ақшаға да салық салу сөз бола бастады. Мобильді телефон арқылы төлем жасау ел арасында әртүрлі әңгіме туғызды. Осыған байланысты Қазақ Республикасы Мемлекеттік кірістер комитеті басқармасының бас сарапшысы Ерсайын Көптілеуұлының айтуынша, ай сайын 100 түрлі тұлғадан 3 ай қатарынан мобильді аударым алса ғана назарға ілінеді. Мысалы, қаңтар айында 100 түрлі адамнан 100 түрлі адам 100 аударым емес ақша алынса, ақпан айында да дәл осылай болса, және наурыз айында да 100 түрлі адамнан ақша аударылатын болса, осылай 3 ай қатарынан мобильді аударымнан ақша кеп түсетін болса ғана салықшылардың назарына ілінеді. Мұндай жағдайда аударым қабылдаған жеке тұлғаның жеке сәйкестендіру нөмірі мемлекеттік кірістер комитетіне жіберіледі. Ал арада уақыт өткенде оған хабарлама жіберіледі. Бұл хабарламаға жауап беруге 30 күн уақыт беріледі. 30 күн уақыт ішінде хабарламаға жауап бермеген жағдайда ол кәсіпкердің шығыс операциялары уақытша жабылады. Хабарламаға нақты табысын жасырмай, не себепті осынша аударым алып отырғанын түсіндіріп айту керек. Салық саласындағы мамандардың айтуы бойынша, жасаған нақты табысын жасырып отырған кәсіпкерлердің көбейіп кетуіне байланысты жасалынып жатқан іс-шара. Отандастарымыз бір жылда бір-біріне 80 триллион теңге көлемінде ақша аударған, ал тауарлар мен қызметтер үшін төлемдер көлемі 55 триллион теңгеден де асып жығылған. 2024 жылдың бірінші жарты жылдығында біздің кәсіпкерлердің 76%-ы 6 айда 5 миллион теңгеден төлем табыстың көрсеткен. Бұл тек жарты жылдағы есеп бойынша. Егер оны 6 айға және 30 күнге бөлгенде, әр дүкен күніне 27 мың теңге ғана сауда жасаған, ал негізінде олай емес дейді салық мамандары. Кәсіпкерлер осындай жолмен шығындарын оңтайландыру үшін кірістерін төмендетіп көрсетеді. Осы орайда туыстарына, егер балдарына ақша аударатын болса, ол бақылауға алынбайды. Мысалы, анасы күніне баласына 10 рет немесе 15 рет ақша аударса да, ол бір адам болып есептеледі. Осыған байланысты енді сауда жасаған кезде QR арқылы немесе банк шоттары арқылы төлем қабылдаудан бас тартатын болса, ол кәсіпкердің бұл тірлігі заңсыз болып табылады. Алушы кәсіпкердің үстінен шағым айтқан күнде оған бірінші рет ескерту беріледі. Ал егер ондай жағдай тағы да қайталанатын болса, онда 40 айлық есептік көрсеткіш бойынша айыппұл салынады.